Ал Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары мен ата-аналары автошеру ұйымдастырды. Бір түсті 20 автокөлікке мінген оқушылар қаланың орталық көшелерімен жүріп өтті. Бұл бейнелік шеру себебі елімізде елбасы атындағы 20 зияткерлік мектебі бар. Президенттің тікелей нұсқасы бойынша ашылған білім ошақтары жас ұрпаққа химия, биология бағытында тереңдетілген түрде білім береді. Атыраудағы зияткерлік мектебінде 700-ден астам қабілетті оқушы білім алып жатыр. Жалпы бүгінгі шараның ең негізгі мақсаты бұл зияткерлік мектептердің тәжірибесін тарату. Өйткені келесі оқу жылына келетін мектеп оқушылары бүгінгі күннен бастап Назарбаев зияткерлік мектептің негізгі миссиясы, оның негізгі талаптарымен танысу керек.